Мемлекет башысының жұмыс сапары Шымкент қаласында жалғасты. Жергілікті жұртшылық алдында сөйлеген сөзінде президент Шымкентті еліміздегі табиғаты да тұрғындарының ықылыс пейлі де ерекше ыстық жердің бірі ретінде атап өтті. Еліміздегі табиғатта тұрғындарының ықылыс пейлі де ерекше ыстық жердің бірі осы Шымкент. Бұл шақар шырайлы Шымкент деп бекер аталмаған. Жалпы қазақ руханиятында Шымкент шаһарының орны бөлек. Бұл ұлт дәстүрінің берекелі бесігіне айналған қала. Сондай-ақ қазақы қасиет пен ыстық ықыластың символы. Бұл үздік мәдениет пен ұлттық этикеттің тоғысқан жері. Қасым Жомарт Тоқаев Шымкент қаласына жұмыс сапары барысында Шымкент мұнай өңдеу зауытына барды. Зауытты басқарушы компания Петро Қазақстан Ойл Продакт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің президенті Ерболат Қожабаев мемлекет басшысына қайта жаңғыртудан өткен өндірістің қазіргі жұмысы туралы баяндады. Бүгінде зауыттың жобалық қуаты жылына 6 миллион тонна мұнай өңдей алатын деңгейге жетіп, К4, К5 экологиялық санатындағы жанар жағармай өндіре бастаған. Бұдан кейін зауыт жұмысшыларымен әңгімелескен президент өндіріс орнының стратегиялық маңызына тоқталды. Соңғы үш жылда зауыттың бензин өндірісі 2,1 миллион тоннаға, авиакеросин өндірісі 340 мың тоннаға, дизель отыны 1,9 миллион тоннаға дейін артқан. Өнім толықтай ішкі нарыққа өткізіледі. Мұнда машина жасау, фармацевтика, металлургия, жиһаз өнеркәсібі және құрылыс саласын дамытуға мүмкіндік мол. Осы орайда оңтүстік арнайы экономикалық аймағы мен көлік-логистика аймағын кеңейту маңызды міндеттердің бірі. Қазір қалада аумағы 90 мың шаршы метр болатын 6 қойма бар. Шымкент өте қолайлы жерде орналасқан. Мұны тиімді пайдалансақ, қаланы оңтүстік өңірдегі ірі хабқа айналдыруға болады. Әкімдікке үкіметпен бірлесіп осы мәселені пысықтауды тапсырамын. Айта кетейік, Шымкентті дамытуға 170 миллиард теңге қаржы бөлінді. 1,5 триллион теңгеден астам инвестиция тартылды. Қала бюджеті 4 есе өсті. Қаладағы өнеркәсіп өнімі 65% артты. Аумағы 2,5 миллион шаршы метрден асатын тұрғын үй салынды. Соңғы жылдары шағын және орта бизнестің жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 40%-ға жетті. Осы салада 180 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Соңғы кезде шаһарға іргелес жатқан 41 елді мекен қосылды. Инженерлік инфрақұрылымның қуатын арттыруға 4 жылда республика бюджетінен 135 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Жылдың соңына дейін 15 мың тұрғыны бар Құрсай аумағына ауызсу жеткізіледі. Шымкентте 5 жылдың ішінде 101 мектеп салу жоспарланған. Қалада соңғы 2 жылда 50 жеке меншік мектеп ашылды. Келесі жылы қала орталығынан шалғай орналасқан 2 елді мекеннің су мәселесін толық шешуді тапсырамын. Қазір 8 елді мекенде сапалы электр жүйесі жоқ. Алдағы жылы бұл мәселені толығымен шешу қажет. Сондай-ақ тағы 8 елді мекенде газ мүлде жоқ. Үкімет пен әкімдікке бұл жерлерге газ жеткізу үшін қаржы бөлу мәселесін пысықтауды тапсырамын. Айгерім Дәулетбекқызы, Лола Розметова, жаңалықтар.